Өткен жылы қыста қала көшелерін қардан тазалап үлгере алмай, табиғаттың тосын мінезіне тосырқаған қарағандылық шенеуніктер биыл ерте қамданды. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев тазалыққа жауапты мекемелердің техникасын тексеріп, алдағы жұмыс жоспарын бір пысықтап алды. Қазір қаладағы үш мемлекеттік коммуналдық мекеме бар. Онда 350-ге жуық адам еңбек етеді. 90-ға жуық техникамен қамтылған. Биыл тағы жаңадан 18 техника сатып алынған. Бірақ бұл жеткіліксіз. Айталық Қарағанды қаласында барлығы 724 көше болса, қазір соның тек 186-сын ғана тазалауға мүмкіндік бар. Аймақ басшысы бұл мәселенің кезең-кезеңмен шешілетін айтты. Жалпы биыл қала бойынша тазалық шараларына мемлекет қазынасынан 1 миллиард 250 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. 90 техникадан бүгін 55 техника шықты. Басқа техника енді 2 сағат ішінде жинадық біз. Негізінде сондай норматив болу керек. 2 сағат ішінде қар жауса, техника дайын болу керек.